Хит бала, хит бала, ол Хитюб арнасында. Қосыл бізге, қанеки, барлық қызық осында. Хит бала. Ей, Нұриман, неге көңіл күйің жоқ? Достар, менің досым Лилидің туған күні. Туылған күніне қандай сыйлық жасарымды білмей отырмын. Менде бір жақсы идея бар. Қандай? Өте күшті дәмді торт пісіретін дүкен. Сол жерден тапсырыс жасасақ болады. Рахмет, досым. Керемет ой екен. Барып бірге таңдасақ қайтеді? Кеттік! Ендеше, достар, барлығымыз бірге барып дәмді торт таңдап келейік. Ал сендер арнадан алыстамаңдар. Сәлем, Лили. Қалайсың? Сәлем, жақсы, өзің қалайсың? Менде де бәрі жақсы. Бүгін ерекше құлпырып кетіпсің. Мүмкін, бүгін туылған күнім болғандықтан шығар? Туылған күнім? Құттықтаймын, туылған күнің құтты болсын. Рахмет. Бүгін кешке туылған күніме шақырамын. Достарыңды алып кел. Менің де құрбыларым келеді. Жарайды, келістік. Ендеше мен кеттім. Көріскенше. Жарайды, сау бол. Алло, құрбым, қалайсың? Сәлем, сұлу қыз, туылған күніңмен. Рахмет. Біз қыздармен дайындалып жатырмыз, кешке келеміз. Әрине, кешікпей келіңдер. Тағы бір айтарым, қонаққа жігіттер де келеді. Жігіттер? Жарайды, жақсы ендеше, құрбым, ертерек келіп көмектесеміз саған. Жарайды, күтемін. Көріскенше, сау бол. Сәлем, жігіттер, қош келіпсіздер. Сәлем, Лили, туылған күніңмен. Лили, туылған күніңмен! Рахмет. Сәлем, қыздар, танысып қояйық. Мен өрмекші адаммын. Мынау менің досым темір адам. Сәлем, қыздар! Сәлем, менің атым Фрэнкиштейн. Ал мынау менің құрбым Клодин Вульф. Керемет, сенің достарың күшті екен. Бүгінгі туылған күн қызықты болатын сияқты. О, керемет! Осындай бассейнге түсуді армандап жүр едім. Жақсы болды ғой. Енді осы бассейннен шықпаспын. Ха-ха-ха, рахатын-ай. Дәмдісін ай. Қарным ашып тұр еді. Жақсылап тамаққа тойып алсам, билеуге барамын. Сәлем, танысып қояйық. Менің есімім Дракулаура. Сәлем, мен қара пантерам. Екеуміз бір бірімізге ұқсайды екенбіз. Сен билегенді ұнатасың ба? Иә, әрине. Ендеше, би басталған кезде мен сені биге шақырамын. Еш жаққа кетіп қалма. Келістік. Капитан Америка. Капитан Америка. А? Мені біреу шақырып жатыр ма? О, Нұриман, сен қайдан жүрсің? Сен де Лилидің туылған күніне келдің бе? Иә, досым. Тыныш, естіп қоймасын. Бері келші. Жақында маған. Досым, сен барлығын ортаға жинап, Лилидің көзін жап. Ал мен оған арнайы алып келген үлкен дәмді тортымды алып барамын. Жақсы ма? Жарайды, келістік. Туған күніңменен, туған күніңменен, туған күніңменен, Лили, туған күніңменен. Керемет. Енді ішіңнен бір тілек айтып, свечаны үрлеп өшір. Құттықтаймыз, құттықтаймыз. Нұриман, саған үлкен рахмет. Бұл керемет сыйлық болды. Бүгінгі туылған күніме ең жақын достарымның жиналғанына қатты қуанып отырмын. Иә, Лили, сенің де осындай кереметтей достарың көп екеніне мен де қуанып тұрмын. Тағы да туылған күніңмен шын жүректен құттықтаймын. Осындай достарың үнемі көп болсын. Ендеше мені балақайлар күтіп қалды. Мен кетейін. Қош, сау болыңдар, жақсылап көңіл көтеріңдер. Және де менің досым биші робот сендерде қонақта жүр. Ол сендерге билеуге жарысуға келді. Сәлем, билеуге дайынсыңдар ма? Ендеше, достар, би жарысы басталды. Кеттік! Достар, ана жақта Лилидің туған күні керемет өтіп жатыр. Биші робот бидің көкесін танытып, барлығын шашып жатыр ғой ана жақта. Ендеше осымен бағдарламамызды аяқтайық. Балақайларды күтіп қалған болар. Балалар, осымен бағдарламамыз аяқталды. Біздің бағдарламаны тамашалап, жүрекшені басып, пікір қалдыруды ұмытпаңдар. Бағдарламадағы байқаудың шарттарымен таныс болу үшін біздің YouTube және де Instagram парақшамызға тіркеліңдер. Шарттарды сол жерден көре аласыздар. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесіде кездескенше қош сау болыңдар. Сау болыңыздар!